қазақстанның бұрынғы президенті нұрсұлтан назарбаевтың жүрегіне операция жасалған жоқ ол жоспарлы емдік диагностикалық процедурадан өтті бұл жөнде бүгін еліміздің бас кардиохирургы юрий Пи айтты емдік шаранда осы дәрге жасаған болатын кардиохирургтың айтуынша бұл процедура екі жарым сағатқа созылған қазір пациенттің жағдай жақсы бұл емді жасау жөнінде шешім бұрын қабылданған екен юрий нұрсұлтан назарбаевқа нақтығанда ашып айтпады дәрігердің экс президент бүгін ертең үйіне жіберіледі бұл емдік шара міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында тегін жасалыпты сегодняшний день является нашим пациентом нұрсұлтан назарбаев біздің мекеменің пациенті болып келеді жалпы еліміздің кез келген азаматы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында тегін ем дом қабылдай алады қазір науқастың жағдайы жақсы бұған дейін сөйлескенімде оған сізбен бірге ғарышқа ұшқым келеді деп әзілдеген болатынмын өйткені нұрсұлтан назарбаевтың жүрегінің жағдайы өте тамаша